Нұрсұлтан менің астанам. Фото көрмесі Астананың тарихи мәдени мұрасының бір бөлігі болып табылатын монументті ескерткіштерді ұсынады. Бейнелеу өнерінің барлық түрлерінен монументалды мүсін өз елінің, туған қаласының тарихы мен көрнекті тұлғаларына деген қызығушылығын ояту үшін ақпарат пен көрнекі әсер алуға толық мүмкіндік береді. Отан қорғаушыларға арналған мемориалдық кешен бейбітшіліктің бағасы туралы кейінгі ұрпақтарға ғибрат болды. Адамдар мұнда еске алу үшін келеді. Биік тұғырда аңызға айналған Бауыржан Момышұлының ұлы тұлғасы тұр. Жерұйық саябағында генерал Иван Панфиловқа ескерткіш орнатылған. Қазақ халқының даңқты қыздары Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметова туралы естеліктер бізбен мәңгі қалады. Қазақ халқының ұлы перзенттерінің бірі Рақымжан Қошқарбаевқа ескерткіш монумент орнатылды. Ескерткіш жерлесіміздің батырлығы мен сарқылмас жауынгерлік рухын бейнелейді. Ұлы Отан соғысы жауынгерлеріне арналған монументалды кешен жерлес жауынгерлерді еске алуға арналған. Біздің батырларымыздың өшпес ерлігі біздің жүрегімізде мәңгі сақталады. Елордада орналасқан көрнекті тарихи тұлғалар мен Қазақстанның ұлттық мәдениетінің қайраткерлеріне арналған ескерткіштер қала тұрғындары мен қонақтарын қызықтырады. Атақты домбырашы Құрманғазының ескерткіші қаламыздың көркіне айналды. Егер сіз қазақ жерінің тыныс-тіршілігін естігіңіз келсе, дала желінен не айтатыны туралы білгіңіз келсе, тұлпардың дүбірін тыңдағыңыз келсе, Құрманғазы күйлерін тыңдаңыз. Қазақ ақыны Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл. Бүгін бүкіл әлем қазақ даласының ұлы перзентінің сөздерінің даналығы мен әдемілігін түсінеді. Сәкен Сейфуллин мұражайының жанында ұлы жазушының ескерткіші орналасқан. Орыс ақыны Пушкиннің 200 жылдығына орай ескерткіш ашылды. Қазақ тарихы ержүрек жауынгерлер мен дана билердің даңқты есімдерімен бай. Онда қазақ мемлекеттілігінің бастауында тұрған Керей мен Жәнібек хандар ерекше орын алады. Қазақ мемлекетінің тарихи қалыптасуын, қазақ елі мен мәңгілік ел салтанаты қақпасы монументалды кешені мәңгі еске сақтайды. Өйткені ескерткіштер бұл алаңдар мен көшелерді безендіру ғана емес, бұл біздің тарихымыз, ғасырлар бойы өткенге көз жүгірту мүмкіндігі, және де қазіргі және болашақ туралы ойлай отырып, жеке тұлғаның тарихымыздың алатын маңызды орны туралы ойланудың тағы бір себебі. Назарларыңызға рахмет.